Мінекей, дайындық жасалып жатыр. Әлі келген жоқ қонақтарымыз, енді келеді. Мінекей, мына киелі көбі, мына ішке кіреміз, әлі жасап жатырмыз. Мінекей, мына Үміт деген інішек апасы, мына жақта балаңыз сұрап жатыр бәріңізді. Не дейді? Қалайсыздар? Сәлем айтып жатыр бәріңізге. Тәтелерің сәлем айтып жатыр бәріңізге. Мінекей, барлық біздің үйдегі тәтең, төкең. Иә. Аха, иә. Әдемі болып түсіп жатырсың. Давай, қолың не қылса. О, міне. О, привет! Ал, Бикеш, бері қарасай. Қалай, тәте? Келмейсіз ба? Атқа мініп келсеңізші. Иә. Ә, қызау, бүйтеміз ба? Әлі біткен жоқпыз сол. Бұл келгенше неміз ғой, дайындығымыз ғой бұл енді. Қазір дастарханға жаңағы бірлі жарым тамақтар, нелерін әкеледі. Бүйтесіз, көрінбей қалма. Күшті. Ана үшеуің әдемі болып отырсыңдаршы, әдемі қылып түсіріп алайын. Бері қара, әдемі қыз, давай, отыр. Давай, давай. Қойшы, қойшы, давай. Ой, деп. Бір біріне жасап. Шляпаны сәл көтер.